Қазақстан Қызыл Жартай ұйымы халықаралық қайырымдылық қорлармен бірлесіп, Алматы және Нұр-Сұлтан қаласының медицина қызметкерлеріне 1620 дана жұқпалы аурулардан қорғайтын арнайы киімдерді үлестіріп берді. Қазір оның 200 данасы Нұр-Сұлтан қаласына, қалғаны Алматыдағы госпиталь мен емханаларға жеткізілген. Сондай-ақ 4000 әлеуметтік әлжуаз отбасыға азық-түлік себеттері таратылған. Бұған қоса 120 мың арнайы тампон мен 27 мың COVID-19-дан анықтауға арналған тест реагенттері алынған. Тампондар мен реагенттер ұлттық сараптама орталығына жіберіліп, бүкіл ел аумағына таратылмақ. Очень надеемся, что данный вклад. Керекті заттарды алу үшін 120 миллион теңгеден астам қаржы жұмсалды. Сондықтан Қазақстан Қызыл Жартайы ұйымының бастамасымен бүгінгі жағдайға бейжай қарамайтын адамдардың, ірі отандық және шетелдік серіктестердің жасап жатқан мұндай көмегі елге пайдасы тиер деген үміттеміз.